Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге керек кеңес арнасы. Бүгінгі біздің тақырып диетасыз арықтауға көмектесетін 10 әрекет, дәрігер кеңесі. Адамдар күнделікті тірліктері арқылы да денсаулығын жақсарта алады. Сізге әдеттегі әрекеттер жүрекке түсетін салмақтан арылуға, диетасыз арықтауға, буындар мен психиканы нығайтуға көмектеседі. Ұлыбританиялық дәрігері Зои Уилмс белсенді және дені сау болу үшін адамдарға көп ақша жұмсаудың қажеті жоқ екенін айтты. Адамдар арнайы спорт залдарға барып дайындалуы мүмкін, бірақ бұған көбінің уақыты, қаражаты, тіпті кейде ниеті де болмайды. Сондықтан өзіңіздің фигураңызды, жүрек соғысыңызды, буындарыңыздың саулығын басқа жолмен реттей аласыз. Дәрігер күнделікті әдеттерді саналы түрде жасау арқылы мұндай нәтижеге жетуге болатынын айтады. Бірінші, азық-түлік салынған сөмкені алып жүру. Жақын жердегі дүкеннен азық-түлік сатып алыңыз. Оны 2 пакетке бөліп салып, үйге баяу жүріңіз. Сіз гантельдерді көтергендей шынтақ буындарында қолыңызды сәл бөгуге болады. Бастысы, сөмкенің салмағы ауырлық тудырмауы қажет. Екінші, көлік жуу. Қазір көлік жуу орындары өте көп. Алайда қолайлы ауа райында көлік жуу денсаулығыңызға пайдалы. Егер сіз барлығын қарқынды түрде жасасаңыз, бұл керемет шынығу әрі кардио жаттығу болады. Сонымен қатар сіз қаражатыңызды үнемдейсіз. Үшінші, телефонмен жүріп сөйлесу. Сіз қаншалықты көп жүрсеңіз, соншалықты пайдалырақ бола түседі. Сондай-ақ теледидар көріп отырғанда аяғыңызды көтерсеңіз болады. Осылайша сіз қан айналымын үдетіп, бұлшықеттерді соза аласыз. Төртінші, шәйнек қайнап жатқанда ас үйде жүріңіз. Өзіңіз ойлаңызшы, күніне қанша рет шай немесе кофе ішесіз? Егер сіз бір орында отырмай, түрлі дүниелерді істеп, қарқынды қозғалсаңыз, тіпті секірсеңіз, ағзаңызға үлкен көмек болады. Бесінші, кардио жаттығулар арқылы тамақ пісіріңіз. Мәселен, кастрөлдер мен ыдыстарды шкафтан алу, ингредиенттерді сақтау, бір-біріне қосу, араластыру. Мұның бәрі қолдың қозғалысын қажет етеді. Тек бұл әрекеттердің бәрін қарқынды жасап көріңіз. Алтыншы, балалармен ойнау. Балалар секіруді, жүгіруді, жасырынып ойнағанды жақсы көреді. Құр бақылаушы болмауға тырысыңыз және балалармен бірге ойынға қосылыңыз. Дәл осы әрекеттерді үй жануарларымен де істеуге болады. Жетінші, таңертең төсекті жинау. Күнді төсек жинаудан бастау стрессті азайтуға және көңіл күйді көтеруге көмектеседі. Бұл денені ақырын оятудың және ойды ретке келтірудің тамаша әдісі. Сегізінші, сүйікті әніңізбен үй тазалау. Сүйікті әніңізді қосып, шаң сорғышпен немесе сыпырғышпен үй жинаңыз. Шаң сорғышпен тазалау немесе еденді сыпыру кезінде итеру және созу қозғалыстары қолдарыңыз бен иықтарыңызды тартады. Сонымен бірге сізді үйде көбірек қозғалуға көмектеседі. Бүкіл денеге жеңіл кардио жаттығулары секілді әсер береді. 10-шы, бақшада жұмыс жасау. Көгалдандыру бұл еңкеюді, көтеруді және қолды созуды біріктіретін жан-жақты жаттығу. Өсімдіктерге күтім жасап, жерді қазып жатқанда сіз бүкіл денеңізді қимылдатуға әсер етесіз. Және соңғы 10-шы, шаңды сүртіп, терезелерді жуу. Биік сөрелерден шаңды сүрту немесе терезелерді жуу және жету қиын бұрыштарға кіріп тазалау қолды созуды қажет етеді. Бұл дененің жоғарғы бөлігін белсендіреді және жету қиын жерлерге жету үшін бір нәрсені басу қажет болса, тепе-теңдікті де қажет етуі мүмкін. Достар, бүгінгі ақпараттар легі осындай. Видео ұнаса каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Қош, сау болыңыздар.